армысыздар, каналға тіркеліп лайк басып әңгімені соңына дейін тыңдаңыздар. 18 жасымда келін болдым. Әрине сүйген жігітіме тұрмысқа шықтым. Барған жерім өте қарапайым отбасы. Ата-енем сондай жуас жандар. Менің күйеуім үйдің үлкені, екі қарындасы, кенже інісі бар. Үйдің үлкені болғандықтан барлық жауапкершілікті өз мойнына алды. Күні-түні жұмыс жасап, әкесі екеуі біздерді асырады. Екі қарындасын оқытып, одан кейін екеуінің де құтты ұясына қондырды. Кенже қайыным әбден ерке, бетінен қақпай өсіргендіктен дейін десем, ата-енем барлық баласына бірдей тәрбие бергенін көзбен көріп келемін. Адамды санап болмаса қиын екен. Ерке қайнымның мінезі қызба, ішімдікке әуес, талай ішіп алып көлік апатына түсті, сонда да сана жоқ. Енем байғұс кенжесін неше мәрте үйлендірді. Біреудің мәпелеген қызын ішіп келіп аяусыз соққыға жығады. Жабылып жүріп әзер айырып аламыз. Ол ештеңке емес, жеңгесі болған мені де ұрмақшы болды. Енем шырылдап жүріп, онан көршілер келіп сабасына түсірген. Ағасынан талай таяқ жеді. Өз ағасына аузына келгенін айтқан. Еркек болғансын ашуланып ұрған. Соны менен көрген қайныма не айта аламын? Сен үйде жүрген сұр жылансың, мені ағама сен ұрғызып жүрген деп түйсін әдетке айналдырған қайнымның тілі ащы еді. Мастықпен айтқан шығар деп басында елемеуге тырысып жүрдім. Бұдан ауыр айыпталуларды жиі айтатын. Қайнымның сөзін енемде естіп, «Әй бала, не деп бөсіп отырсың? Ағаң ұрса өз тіліңнен таптың, үйдің берекесін алмай тыныш отыр» деп сан мәрте ұрысқан. Бұл уақытта 4 баланың анасы атанып өмір сүріп жаттық. Атам пенсияға шықса да үйде бос отырғысы келмей таныстары арқылы бір қоймада күзетші болып жұмыс жасап жүрді. Бірде үйде тағы айғай-шу болды. Қайнымның ісі, ішіп келіп аузына келгенін айтып жатыр. Шыдамаған күйеуім оңдырмай ұрған еді. Ертеңіне есін жиған қайным, бұл үйден кетемін, сендердей туғандарымнан безіп кетіп барамын, мені адам құрлы көрмейсіңдер деп киімдерін жиып кете барды. Анасы артынан боздап жылап жүр. Атам болса кетсе кетсін, адам болмайтын бала маған да керек емес деп атам ашулана далаға шығып кетті. Енем байғұс шырылдап жылап жүр. Анада дүниеге барғанда оған не бетімді айтамын, аманатқа қиянат жасауға болмайды деп күбірлеп жүр. Енемнің айтқандары түсініксіз, кейіннен біліп жатырмын. Кенже қайным абсынды бала, асыранды бала екен. Иә, қайным асыранды екен. Атамның жалғыз қарындасы ертеректе жесір атанып, өзі дертке шалдығып, жалғыз ұлын атам мен енеме аманат еткен екен. Үйінен бұл баланы 1 жасында қолына алып, өз баласынан кем көрмей өсірген. Шыны керек, атамда бөліктеген емес, тек өсіп, сана кірмей, бәріне қарсы келгенсін шыдамай арасында бетін қайырып қоятыны бар. Әбден еркелікпен өскен қайным ашумен үйден кетіп тынды. Бірақ бір айға жетпей қайтып келді. Өзі келгенімен қоймай қаланың ашық-шашық киінген шүйке басын ертіп келді. Енем байғұс қуанып келін келді деп ол қыздың маңдайынан сүйіп жылы қабақпен қарсы алды. Мен де әрине абсын болатыныма қуандым. Келінім келмей жатып мінез көрсете бастады. Үйдің берекетін алмайын деп үндемей жүрдім. Атам сырттай біліп жүргендей бірде шай үстінде. Біреулерге мына үй тары болып жүргендей ма қалай? Бөлек шығамын дегендерің болса, есік әне, еншілеріңді береміз. Сен үлкенсің, сен шық, сен кішісің, сен қал деп айтпаймын. Қайсысың бөлек шығасыңдар, өздерің ақылдасып айтарсыңдар деді. Бәріміз үнсіз қалдық. Өз басым жолымыз үлкен, бөлек шығу біздің жолымыз. Бірақ ата-енемді мына үйден алып кеткім келеді. Келінімнің де қайнымның да мінезін білемін ғой. Үлкендерге құрметі жоқ. Өздерін ғана ойлайтын жандар. Күйеуіммен ақылдасып ол үйден біз кететін болдық. Бірақ ата-енемізді алып кеткіміз келді. Десе де атам мен енем бізден барғысы келмеді. Қара шаңырақтарын қимайды. Әрі туыстарының сөзінен де ұялды ма, әйтеуір бізбен тұруға келіспеді. Балаларым ата-әжесін қимай екеуі қалды. Аяқ астынан бөлек шыққан біздер арзан бағаға біреудің 5 жыл бойы адам тұрмаған үйін сатып алдық. Атам байғұс ол үйдің бұзып, жаңадан салуға кеңес берген. Бірақ күйеуім қаражат жағын ойлап, ол үйде бұзбай жаңалап жасап 2 айдың ішінде кіріп алдық. Бәрібір ремонт жасаған ақшаға бір үй салатын едік. Сонымен мәре-сәре болып үйімізге кірдік. Есік алдынан
әріректен шағын қоймасы бар. Сол су қоймаға бала күйеуім осы үйді алуға асығып еді. Бақша еккенді қатты жақсы көреді. Әттең-ай, сол су қоймасы баламның өмірін жалмады. Біз бөлек шыққалы қайнымның анасының миын жеп, үйді өз атына аударып алуға асыққан. Атам байғұс іші сезгендей кіші ұлының сөзіне келіспей біраз жүріпті. Енем қалай көндіргенін білмеймін, әйтеуір атам келісемін беріп қарашаңырақты кіші ұлдың атына аударды. Жаңа үйге көшіп келгелі үйге құтты болсын айтушылар келіп қонақ күтумен болдым. Үшінші ұлым мен кенже қызым есік алдында балалармен ойнап жүрген. Әдеттегідей есік алдында ойнап жүрген балалар үлкендері дастарханға отырғанда үйден әрірек орналасқан шағын су қоймасына барған. Сол жерде қызымның аяғы тайып әлде шұбырған балалар абайсыз соқтығып кетті ме, 4 жасар қызым суға құлапты. Ол қойманың екі жағы бетонмен қоршалынған, қаншалықты терең екенін білмеймін. Байғұс балапанымның басы бетонға тиіп, ағысы қатты сумен кете барған. Қорыққан балалар үйге қарай айғайлап келді. Айым суға түсіп кетті деп айғайлап келгенде қонақтардың бәрі өре тұрып су қоймасына қарай жүгірдік. Ал менің аяқ-қолым дірілдеп жылап әзер жеттім, қызым жоқ. Ер адамдар су қойманы жағалап жүгіріп барады. Қызымның табылмағанына оннан сайын жылап мен де жүгіріп жүрмін. Алламай, балапанымды аман қыла көрші, менен айыра көрме деп егіле жылап жүрмін. Жан-жақтан хабарласып еріктілер, полициялар, күзетшілер топтар келіп іздегенмен қызымды таппады. Бір күні моншылға татығандай күй кештім. Таңға жуық қызымның ісінген денесін су түбінен әзер тапты. Баладан айырылу қандай қиын еді. Қызымның денесін көріп жабыса құшақтай кеттім. Кешірші қызым, неге ғана қарамадым екен деп жылай бердім. Үлкендер басу айтса да балапанымның өлі денесін құшақтап жібергім жоқ. Көз алдымда жүгірген тілі тәтті, тәп-тәтті қызымнан аяқ асты айырылғаныма әлі де сене алар емеспін. Атам байғұс еркек басымен солқылдап жылап жүр. Сүйікті немересі еді. Сол қыз үшін үйге жиі келуші еді. Осы бір ауыр оқиға бәрімізді де еңсемізді түсіріп, мен күйзеліске түстім. Түнімен жылап шығам, көзімді жұмсам, қызымның суда тұншығып жатқанын көріп, құтқара алмай қиналып жатып, оянып кетемін. Енем мен атам үйге жиі келіп, мені жұбатып әлек. Күйеуім де іштен тынып қайғырып жүргені анық, тек сыртқа білдірмейді. Өзін ұстап жүр. Жұмыстан келе сала қызын құшақтап еске бергелететін еді. Енді міне қызын сағынып іштен мұңын ешкімге айта алмай, жылада алмай жүр. Үйді өз атына аударған қайным жығылғанға жұдырық болып асырап баққан әке-шешесін бір-ақ күнде қуып шықты. Қара шаңырақты сатып Астанаға қатын екеуі тайып тұрды. Немересін ойлап қайғырып жүрген қайнатам бұл оқиға ауыр тиді. 2-3 ай біздің үйде тұрған атам байғұс жүректен кете барды. Тағы да қара жамылдық. Енем уайымнан болар төсек тартып жатып қалды. Байғұс күйеуім де іштей тынып азып барады. Екеуміз шай ішіп отырғанда бұл үйді сатылымға қоямын. Осы үйге келгелі қайғыдан көз ашпадым. Мен бүгіннен бастап басқа ауданнан үй іздеймін деді. Мен күйеуімнің айтқанына әрине келісе кеттім. Үй жақтағы су қоймасын көрген сайын қызымды ұмыта алмай жылаймын. Одан атам марқұмды есіме алып, әйтеуір бұл үйге келгелі жақсы жаңалық болмады. Бұрын атам екеуіме ескі жүгілей алып берген. Екеуі сол жүгілеймен жұмысқа қатынайтын еді. Сол ескі жүгілейді мініп аудан орталығынан үй іздеуге шықты. Үйді сатылымға қойсақ та сұраушылар келмеді. Күйеуім де үй іздеуді тоқтатпады. 2 бөлмелі сарай болса да ана үйден құтылғысы келген. Әттең, тағдыр бізге тағы бір сынақ дайындап қойыпты. Кешбата үйге қайтқан күйеуім абайсызда алдынан шыққан көлікті байқамай қалып апат болды. Ол адам сол жерде жан тапсырған екен. Менің күйеуім біраз жылға сотталып кете барды. Отбасымыздың тірегі асыраушысы болған күйеуімді енді міне темір тордың ар жағынан көрген сайын жүрегім қан жылайды. Неге жаны таза, ешкімге қиянаты жоқ жанға сонша қиын сынақ береді екен? Маскүнем тиран еркектер өмірде жетіп жатыр. Соларға неге сондай қиындық сынақ бермейді екен? Осындай сұрақтармен өмірім өтіп жатыр. Өзім әлі де күйзеліс үстіндемін. Қайға келген үйімізді әлі де өтпеді.
бұл не, тағдыр ма, әлде сынақ па, білмедім. Ендігі жерде күйеуімнің аман-есен Теміртордан оралғанын күтіп, сары ұйымға салынып енем екеуміз артында қала бердік. Күйеуімнің аман-есен шыққанын күтіп жүрміз. Қалған жерде үйді сатып, ендігі өмірді тек қуанышты күндеріміз көп болсын деген оймен өмір сүріп келеміз. Алдымызда не күтіп тұрған